болған екі дауысты бірақ ойнайтын састырмай. Бұл өте сирек үлгі қазір сіздерге қыл қобыздың күйінен өтіп берейін састырмай аспабында. Өткенде біздің елімізге Францияның президенті келді ғой. Сол кезде осы мұражайда арнайы экспо алаңын алдыртқан болатын. Бізге ол кезде кіру де мүмкін, кірмеу де мүмкін деп ескерткен болатын. Дегенмен де ол кісілер кірді. 10 минуттан артық ең көп аралаған жері сол біздің көрмеміз болатын. Сол жерде әр асапқа жеке-жеке тоқталып, алғысын айтып сондай риза болды ол кісі. Сонда мен ол кісінің алдында осы аспапты ойнадым. Аспап дегенмен де қазір бүкіл әлемде жаңалық болып отса, біздің жерімізде ол 13-ші ғасыр деген өркениеттің мықты болғандығы негізінде.